Мен билеген кезде бидің түбін түсіремін дейтін бір бишілер бар ма? Құдалар жақтан бір күшті билейтін. Қазір бар ма? Кел, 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 тәте. Ей, жан, сіз подстава қылып жіберді ма? Ана кісі өзі шығайын деп жатыр ма? Аха, есіміңіз кім? Мухаббат. Мухаббат. Ойбай, не деген қиын ат. Мухаббат ханымға бір қол соғып қойыңыздар. Енді арамызда достойный бір Мухаббат тәтемізбен раз на раз билейін дейтін бір биші жігіттер бар ма? Болады ғой, бір әйелінен қорықпайтын, қорықса да білдірмей жүретін ғой. Көке, яғни, көке. Ассалаумағалейкум. Есіміңіз? Есіміз Қамбар. Кім? Есіміз Қамбар. Руым Керей. Туған жері Петропавл. Осы Астанада. Жаңа, біз жаңа аттан кейін қалып кеттік қой. Астанада 45 жыл тұрамын. Билеп берейін. Енді жігіт жоқ екен Астанада. Мен билеп берейін. Жоқ, жігіт жоқ болғаннан кейін сіз Павлодардан алдырып жатырық қой. Павлодардан көрдіңіз ба? Бүкіл өмірбаян қолына ұстап жүр екен мына кісі. Жақында ғана резюмесін ұстап алған екен. Өзіңіз қараңыз. Енді бірінші орынға ойнатылатын сыйлық. Бірақ мына кісі үшінші жеңіп алған ғой. Рахмет деп қойды ғой. Мына кісі бере ма, ақылдассаң кішкене. Тәте, білесіз ғой енді не істеу керек екенін. Тем более Павлодардан жігіттер екен. Атыңыздың өзі Мухаббат болып тұр. Музыка, кеттік. Билеңіздер шаршамай, билеңіздер шаршамай, шаршама тек шаршама, аяқ қолың Қошемет қайда? Жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортада, шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай, жұлқынып бір билейік. Жаным, кім, кім, көке, сіздің разворотыңыз жоқ екен вообще. Мынау сізге. Е, кім бар? Нормальный еркек бар ма? Ойбай, көке, сіз ба? Қазір ана біреу кетті деп жатқан ғой. Ассалаумағалейкум. Ойбай. Мен жеңіліп қалдым уже. Сіз қалай? Білмеймін ғой, мына кісі. Өлтіреміз дейді ғой. Көреміз ба? Білесіз ғой, біреуің қазір тура осында біреу кетті ғой Павлодарға. Жақсы суммаға кетті. Жібер, кеттік. One, two, three, Опа! Ер, шап! Биле! Қошемет қайда? Биле, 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 шапалақ қайда? Е! Хеп! Рахмет, рахмет, рахмет. Қане, алып кел. Мұртты, бәрін құртты болды ғой. Ал, болды, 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 рахмет. Көке, құртып алып қай жаққа кетіп барасыз? Бәрін, бәрін бөлдіріп алып. Е, жеңіп кеттіңіз. Атыңыз кім? Жандарбек. Жандарбек, бір оңай ат шықсыншы осындай. Бағанадан бері аттар түсірмей. Е, кім бар? Сізге Құдай көмектеспесе, адам көмектеспейді мына жерде. Тілегеніңіз осы болды. Здрасте. Добрый день. До свидания. Атың кім деген қайтып сұрайды. А, как вас зовут? Наталья. Наталья екен ғой аты. Это Жандарбектің орысшасы жоқ, иә? Светильник бола ма Жандарбек? Короче, Наталья, жги ма сондай? Жги деген жақсы естіледі екен, иә? Жги! Макс, жги! Э, шап! Наталья! Наташа! Э, қайт, қайт, көке, қайт! Опа! Опа! Шап! Эй! Рахмет, көке. Аман болыңыз. Кете беріңіз. Ей, бұл Натальяны Гитлерлер жеңе маған. Ойбай. Очередь, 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 очередь. Көке. Очередь, очередь. Қазір талондарың жанады, сол кезде шығасыңдар. Наташа, что, не айтасың, братан? Поддержка, да? Давай, молодцы вообще. Вы коллектив, да? Коллектив. А, жизнь, да? Жизнь. А, жизнь, да? Өмір болмай ма, дұрыс па? Сіз? А? Түсінбедім. Кім болып келесіз, көке? А, енді өмірдің қайнағасы. А, тоже жизнь, да? Он жизнь, брат, короче, с этого. До этого как делал, и тоже так делал. Давай, жги. Жги деген дұрыс болды. Иә! Ойбай, дистанция, мана. Көке, жақындама, түсіп қаласың, жақындама. Көке, алыстан биле. Ей, көке. Ойбай. Шымкенттің қыздары. О, ән, ән. Көке, алдына қара. О! Рахмет, көке, приятного отдыха. Иә, Натальяның алдында тізерлеп жүрсіз ғой сіз. Қатынның алдында тізерлемеген адам. Наталья, келіңіз бері қарай, чуть чуть поближе стой. Эй, пусть благословит тебя Бог. Кім бар? Кім? Ей, бір Наталья, ойбай! Guess who's back? Stick. Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Яғысы, танысайық та бірінші. А, Том и Джерриде қара мысық бар ғой, шығып кететін ше. Көке, атыңыз кім? Бауыржан. Эй, Бауыржан, видел, да, крутой он, короче. Офигенный, да, офигенный, о будет, о. Бауыржан, там. Жақсы музыка қойшы. Я, қояды. Қандай? Бәке өзі, ибан жүрсінің өзі. Илья Ильин болып жүрсіз ғой. А? Лезгинка дейді. Лезгинка можно, да? Я, давай поставь лезгинку, родной. Қарашы, ана қарашы, ана қарашы. Иә. Эй, Натальяға шапалақ қайда? Где аплодисменты? Я? Наталья! Не істеп тұр, не істеп? Көке, жақындасай хотя бы. Хотя бы. Рахмет. Бәке. Рахмет сізге. Болмай тұрып қайтеміз. Наталья. Короче, вот один. Кім? Меня может перерисовать только жизнь. Немене бәле болды, айналайын, не бәле болды, не? Әйелдерің біле ма шығып жатқаныңды? Ә, бұл Наталья кетеді қазір тойдан кейін. А, үйдегімен қаласыңдар. Қаласып жүрген ше кәдімгідей. Наталья, ты вообще супер, там очередь. Музарт тобы сияқты тұрсың, рас еще. Жоқ, мына, вы чемпион, все, абсолютно. Просто, этот, как это, анау, опыт, обмен опыт дей ма? Тренировка просто мына кісілерге. 3 ай бұрын жазылды да просто. Итак, абсолютная чемпионка Наталья! Это и 5000 тенге. Вы уже чемпион, но просьба. Там, короче, сват есть же? У өмірі. А, брат главного свата, не болып кетті мына, жаңа болып кетті ма, өліп кетті ма? Брат главного свата хочет с вами танцевать. Но это все вам, это абсолютно вам. Вы это достойная чемпионка. А, көке, зорға түсіндірдік қой сен. Атыңыз кім? Төрахан. Төрахан, ойбай, мына кісі. Атын сұрайтын біліп тұрған, Төрахан деді ғой. Сіздің құданың ағасы болғаннан кейін специально алып қалдық. Айнала айтпаса, бас басыңа. Настя қайдан сендерге? Настя, последний раз. Ойбай, мына кісі үйден дайындалып келіпті ғой. Е, күйеуі бар, күйеуі бар, ей. Күйеуі, муж ба? Опа! Қоңырыңмен ән бастадым бір өзім. Көктен тұра кеткендей ақ нұр жүзің. Кезіктірдім қоңырау кеш қоңырда. Қоңыр көзде қоңыраттың бір қызын, ей! Рахмет. Төрахан көке, мына сен биің ана Қатира Сағирамен билемесең, мына би Настяға келмейді екен. Мынау сізге, көке. Чисто от шын жүректен, от души. О, бол, көке, бол, тойда жолығайық. Чтобы ваши дети были счастливы, а вы от этого еще счастливее. Да ну, Гүлбану. Аумин, аумин. Бір қол соғып қойыңыздар. Бүгінгі кештің жеңімпазы Наталья. Спасибо вам большое. О, дұрыс болды, иә? Бір екі орысша сөз біледі екен ғой.